Барша қазақстандықтар назар аударсын, көріңіздер. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтардың біріншілерден болып біріңіз келсе, арнамызға жазылып лайк басып ұмытпаңыз. Қолма-қол немесе карта ақшаны қалай ұстаған дұрыс? Технология тоқтаусыз дамып жатқан заманауи әлемде ақшаға деген қарым-қатынасы тіпті өзгерді. Көпшілік адам ақшаны картада ұстайды, немесе көпшілік кіріс банк шотына түседі. Бірақ қолма-қол ақша қолдануды жөн санайтындар да бар. Заманауи өмірде ақшаны қалай ұстаған тиімді және ыңғайлы? Карта қолданудың артықшылықтары мен кемшіліктері. Карта қолданудың бонусты бағдарламалардан басып қауіпсіз транзакцияларға дейінгі көптеген артықшылықтары бар. Карта қолданудың ақшалы ыңғайсыздық. Пластик төртбұрышты бір картаға қаншама ақша сыйып кетеді. Қауіпсіздік. Картадан да ақшаңызды ұрлап кетуі мүмкін, алайда ол сөмкеңізде немесе қалтаңызда қолма-қол ақшаны ұрлаудан қиындау. Дегенмен, қолма-қол ақша көптеген адамның қолына өтеді. Ақшаны микробтардан тазалай алмайсыз, ол зақымдалып қалуы мүмкін. Жылдам басқару. Мобильді банк басқармасы қай жерде отырсаңыз ақшаңызбен төлем операцияларды жасай бере аласыз. Тиімді мүмкіндіктер. Кей банк картасымен қандай да бір өнімді сатып алсаңыз, сізге кешбек түседі. Карта қолданудың кемшіліктері. Қызмет көрсету үшін комиссия. Алаяқтар. Байлық иллюзиясы. Қолма-қол ақша ұстаудың артықшылықтары, кемшіліктері. Қолма-қол ақша ұстаудың артықшылықтары. Қолма-қол ақшаны ұстау жағымды. Күлкілі естілуі мүмкін, алайда психологиялық тұрғыда қолма-қол ақшаны ұстау жағымды эмоциялар сыйлайды. Төтенше жағдайлар ыңғайлы. Дүкенде терминал істемей қалса, күзекте күтіп тұрмауға қолма-қол ақша көмектеседі. Әрдайым қолжетімді. Қолма-қол ақшаны бұғаттап тастау мүмкін емес. Шектеулі шығын. Дүкенге шығарда өзіңізбен бірге тек нақты сома алып шықсаңыз, одан артық ақша жұмсамаймыз. Қолма-қол ақша ұстаудың кемшіліктері енді. Гигиенаға сай емес. Жоғарыда айтқандай, қолма-қол ақшада микробтар көп болады. Қолма-қол ақшаны аудару қиын. Басқа жерде тұратын туыстарыңызға қолма-қол ақшаны жылдам салып жіберу мүмкін емес. Видеомыз кеңінен таралу үшін лайк басып жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.